Саламатсыздар ма окуучулар. Мен Базаргалиева Жанна Шаймерденовна, Актөбе қаласы нөмірі 51-ші гимназияның қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімімін. 10-шы сыныпқа арналған қазақ әдебиеті сабағы. Ұзақ мерзімді жоспардың бөлімі тарих тағылымы, сабақ тақырыбы Жәркен Бөдештің жалғыз поэмасының көркемдік тілі. Оқу мақсаты шығармадағы көркемдегіш құралдардың орны мен қызметін талдау. Ғылыми еңбектерді негізге ала отырып, шығармаға әдеби сын жазу. Бүгінгі сабақтың мақсаты шығарманың көркемдік тіліне талдау жасайды. Қосымша ақпарат көздерінен Жәркен Бөдештің жалғыз поэмасы туралы ғылыми материалдар жинақтай отырып, шығармаға әдеби сын жазады. Бағалау критерийі: шығармадан көркемдегіш құралдарды таба алады, көркемдегіш құралдардың қолдану себебін талдай алады, шығармаға әдеби сын жазады. Қызығушылықты ояту. 1 минут жаттығуы. Егер мен жазушы болсам деген тақырыпта 1 минут сөйлеңіз. Автордың орнында болсаңыз, осы поэманы қалай жазар едіңіз? Қандай түзету енгізер едіңіз? Өз пікірлеріңізді ортаға салыңыз. Бірінші тапсырма. Берілген үзінділерге кесте бойынша талдау жасаңдар. Дескрипторлар шығарманың идеясын өмірмен байланыстыра алады. Автордың көркемдегіш тәсілді неге қолданып тұрғанына талдау жасайды. Поэмадан берілген үзінділер. Жалғыздыққа сүйенген, мен де жалғыз арқармын. Жалғыз өлең дарыса, жүректегі тарқармын. Бұл жолдарда метафора қолданылған. Жалғыз арқармын. Және әр өлең жолы жалғыз сөзімен басталып, анафора әдісі айқындалады. Екінші үзінді. Жалғыздықтың азабын шәкәрімдей тартқан кім? Жалғыз құдық түбінде жалғыз қурап жатқан кім? Риторикалық сұрақ және анафора қолданылған. Келесі үзінді. Ана тіл ақ боз биедей оқыранып, жер тарпып, талқандап тұсау кісенді ілінбеген құрыққа. Бұл өлең жолында ақ боз биедей деген теңеу қолданылады. Келесі үзінді. Қайран, біздің сарарқа сағымнан алтын сапырған. Қайран, біздің жетісу топырағы құт шақырған. Қайран, біздің қарақым дауылы тау көшірген. Қайран, біздің атырау мұнайын қыздай ұзатып, ел мерейін өсірген. Бұл өлең жолдарында анафора кездеседі. Төрт жол қайран деген сөзден басталады. Сонымен қатар кейіптеу, жансыз нәрсені жандандыра суреттеу, теңеу, қыздай ұзатып. Міне, өлең жолдарында автор көркемдегіш құралдарды мол пайдаланған. Енді сіздер автор көркемдегіш құралдарды қандай мақсатта қолданды және сенің көзқарасың қандай? Осы мәселелер бойынша талдау жасап көріңіздер. Келесі, әдеби сын деген не? Әдеби сын көркем шығармаға эстетикалық баға беріп, бейнеленген өмір шындығының көркемдік шындыққа қалайша айналғандығын саралайды. Оның мән-маңызын түсіндіреді. Әдеби өмірдің бүгінгі ерекшелігін айқындап, бағыт сілтейді. Әдеби сынының әдебиет тарихынан бір айырмашылығы ол бүгінгі шығармаларды талдап, оларға қазіргі кезең талаптары тұрғысынан баға береді. Әдеби шығарманы оқыған адам ол жөнінде өз пікірін, көзқарасын білдірмей отыра алмайды. Әдеби сын оқушыға тура жол көрсететін ақылшы. Мен өз басым поэзия десе Жәркен атамды айтам. Жәркен десе маған поэзия ғана келеді. Сол поэзияға кіріп кеткен адам жан дүниесімен. Бұл кісінің поэзиясына келсек, енді бұл кісі ақын қылған туған жері. Кіндік қаны тамған арғы бет Жайыртау. Сол Жайыртаудан 20-ші жасында осылай өтті, содан кейін 50 жылдай сол елді, сол топырақты көрген жоқ. Сол 50 жыл көрмеген топырақ, туған жер
Buğusun canın jedi. Jüreğin jedi. Canın kıynadı. Äpten azaptandı. Sütti de buğusunun jırları tuğan jer turalı jazdı. Buğusunun aytatın bir öleğinde mınanday bir iki tarmağı var. Buğus aytadı. Şayırdan başka tavım jok. Şayırdan başka jawım jok. Dertinden kettim, jawır bop dedi. Ostan artık мен туған жер туралы сөз көрген жоқпын. Туған жер туралы остан артық айтылған сөзді көрген жоқпын. Сонда қанша жақсы көргені, жаңағы туған жерді соншалық жақсы көргені соншалық жауым болды деді. Жайырдан басқа тауым жоқ, жайырдан басқа жауым жоқ, дертіңнен кеттім жауыр боп деді. Шынымен сол жалқан атамыз сол туған жердің дертінен жауыр боп. Жаңа жүрегі туған жерді ойлағанда тілкім-тілкім болсын. Айта Тарбағатай мөлдір су дейді. Тарбағатай мөлдір су жоқ еді сенде тұмбылай, жоқ еді менде көлгір су дейді. Бұл кісінің поэзиясы осындай туған жерінің бұлағы қандай таза болса, бұл кісінің жыры сол бала кезінде ішкен бұлақтың дәміндей. 2-ші тапсырма. Балалар, жаңа өздеріңізге ұсынылған бейне жазбаны және Жәркен Бөдештің жалғыз поэмасы туралы жазған Қазақ әдебиеті газетінің әдеби маманы, жас сыншы Бағашар Тұрсынбайұлының мақаласын оқи отырып, ойларыңызды ортаға салыңыздар. Жалғыз поэмасы жалғыздық концепциясының шыңы. Жалпы адам жанының жалқы, шын мәнінде әр пенденің жалғыз екенін, ешкімнің қайталанбайтын жаратылыс екенін айқындай түседі. Өз замандастарына қойылған ескерткіш сияқты. Туған даласының әр аймағын, әр тасын, замандасының әр қайсысын жалғыз деу арқылы олардың Жәркен үшін аса қымбат екенін көрсетеді. Өзін жалғыздау арқылы өз болмысын терең тани түседі. Жалғыз адам қашанда ой үстінде болады. Еркіндікке құлаш ұрады. Жалғыздықты сүймеген адам еркіндікті де сүймейді деген Шопенгауэрдің пікірі бар. Мүмкін ақынды айналасындағылар шын түсінбегеннен жалғыз. Жалпы, жалғыздықты кез келген шығармашылық иесі сезінеді. Білетіндердің сөзіне келсек, адам санасы белгілі бір деңгейде өскенде өзін жалғыз сезіне бастайды. Сол жалғыздықтан қиналғанымен рухы тынышталады. Баяғы замандағы ғұламалардың елден оқшауланып, бөлек ғұмыр кешулері де сондықтан болса керек. Келесі тапсырма. Бағашар Тұрсынбайұлының жалғыз поэмасы туралы жазған мақаласына сүйене отырып, көркем шығармаға эстетикалық баға беріп, өз көзқарасыңызды білдіріп, әдеби сын жазыңыз. Дескриптор. Көркем шығармаға эстетикалық баға береді. Әдеби шығарманың жетістіктерін саралайды. Көркем тілі, образдардың берілуі, сипаттаулар, автордың пікірімен келіспейтін тұстары болса талдап көрсетеді. Еңбекте көтерілген мәселеге байланысты әділ сын айтады, нақты тұжырым білдіріп, қорытынды жасайды. Бүгінгі сабақтың рефлексиясы. Тапсырмаларды орындау қиындық тудырды ма? Оқылған, тыңдалған ақпараттардың қаншалықты көмегі тиді? Қай оқушының жазғаны ұнады? Неге? Өз жұмысыңызда нені толықтыру керектігін байқадыңыз? Сабаққа назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен алғыс білдіремін.